Сәлем, достар! Алдымен менің YouTube каналыма тіркеліп қойыңыздар, видеомды соңына дейін қараңыздар. Аспиринді біз басымыз ауырғанда ғана ішіп жатамыз. Қазір мен сіздерге аспириннің басқа да пайдаларымен бөлісемін. Аспириннің бірінші пайдасы – қайызғақты кетіруге көмектеседі. Ол үшін аспириннің екі таблеткасын ұсақтап, өзіңізге жеткілікті шампунь мөлшерімен араластырып, шаш түбіне жағып, массаждап, 2 минуттан кейін жылы сумен жуып аламыз. Бұл әдіс қайызғақ кетіруге көмектеседі. Қайызғақ кетіп, шашыңыз жылтырайды. Аспириннің екінші пайдасы – ол безеуді кетіреді. Қабынуға қарсы қасиетінің арқасында аспирин теріні тыныштандырып, безеуді кішірейтеді. Ол үшін аспириннің 2-3 таблеткасын ұсақтап, лимон шырынымен араластырамыз. Қосындыны безеуге жағып, 1 минут шамасында ұстаңыз, артынша жуып тастаңыз. Бұл масканы күнге шығар алдында қолдануға болмайды. Аспириннің үшінші пайдасы – жәндіктер шаққанда пайда болатын қышу мен ісінуді басады. Ол үшін аспириннің таблеткасын сумен араластырып, шаққан жерге жағып, бірнеше минутқа қалдырыңыз. Аспириннің төртінші пайдасы – киімдердегі дақтарды кетіреді. Ол үшін аспириннің бір таблеткасын жылы сумен араластырып, дақтарға жағып, бір түнге қалдырыңыз. Ертеңіне киімдерді жуып аласыз. Аспириннің бесінші пайдасы – кесілген гүлдердің өмірін ұзартады. Гүл салынған ыдыстағы суға аспириннің бір таблеткасын қосыңыз. Сонда гүлдеріңіз ұзақ жайқалып тұрады. Назарларыңызға рахмет! Менің каналыма тіркеліп қойыңыздар.